Инициатива об отправке казахстанских военнослужащих в Ливан для участия в миротворческой миссии ООН поступила в парламент от президента. Предложение Нурсултана Назарбаева зачитал министр обороны. Баяндалган негизде Казахстан Республикасы Конституциясының 53-ші бабына сәйкес Казахстан Республикасы Қарулы күштерінің бітімгершілік контингентін 120 әскери қызметші дейін Үндістан Республикасы Қарулы күштерінің бөлімшесі құрамында Ливандағы Біріккен ұлттар ұйымына уақытша қатысу күштері миссиясына қатысу үшін жіберу туралы ұсыныс енгізген Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. За это предложение на совместном заседании палат парламента проголосовали единогласно. По словам министра обороны, часть военнослужащих отправится на Ближний Восток на 6 месяцев уже осенью этого года. Предусмотрена ротация на полгода. Как долго в итоге казахстанцы будут участвовать в миссии, неизвестно. Бывший секретарь Совбеза Казахстана и в прошлом дипломат Балташ Турсунбаев не считает отправку военных в Ливан правильным решением. Дүние жүзінде үлкен алып мемлекеттер бар. Олардың әскері бар. Олардың әскері жатыққан. Содан кейін саясат жағынан да ол әскерлер жатыққан. Олар біледі, қалай күресу керек, қалай тоқтату керек, қалай бөлу керек оны. Ал енді біздің 120 әскер барып, оларды не істей алады? Бір отбасының баласы, не болмаса туысы, сол арадан мәйіт боп келетін болса, ол не деген сұмдық? По информации Министерства обороны, на содержание военнослужащих в составе миротворческого контингента Казахстан выделяет 345 миллионов тенге в год. Предусмотрено финансирование из бюджета Организации Объединенных Наций.